Ақтөбеде апта сайын ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтуде. Әр ауданның шаруа қожалықтары өз өнімдерін арзан бағамен сатады. Қала билігі бұл қыстың қамы екенін айтады. Ет пен сүт және бау-бақша өнімдерін жұрт көтеріп алып жатыр. Жәрмеңкені ұдайы өткізіп тұру үлгісі үрдіске айналды. Зылихапай азық түлікті тек осы базардан аламын дейді. Бүгін бірнеше қап картоп алуға келіпті. Өткен аптада таңдап жүріп сиыретін алған. Жәрменкенің бір тиімділігі баға басқа жермен салыстырғанда 15%-ға арзан. Ауылдағы шаруа маңдай термен өсірген өнімін делдалсыз әкеледі. Енді аламыз, қапшығымен аламыз, кейде өзімізге әлімізге кіргенше аламыз. Я осылар арзан. Өткен аптада 3 аудан 5 тоннадай ет әкелген. Жәрменкеде жергілікті бау-бақша өнімдері де көп. 14 тонна картоп, сәбіз бен жуа сатылып үлгерді. Шаруалар әлі де тасып жатыр. Тұрғындар сүт өнімдерінде молынан алуда. Қалалықтарға таңсық, қымыз бен шұбатты да шелектеп әкетіп жатыр. Цены примерно за картошку берем, овощи, мясо. Баға көңілге қонады. Картопты көтере алып жатырмын. Ет пен сүтке де сұраныс бар. Әр апта сайын келіп, керегімді сатып аламын. Ауыл шаруашылығы басқармасының мамандары болашақта коммуналдық базардағы делдалдарды ығыстырамыз дейді. Алайда келісім шарт тек ірі ауыл шаруашылығы кешендерімен ғана жасалады. Солар ғана өз өнімдерін тікелей әкеле алады. Ұсақ қожалықтар болса, баяғыша қолындағысын делдалдарға береді. Ярмарочный сезон у нас начался с 11 октября. Жәрменке маусымы 11 қазанда басталды. 14 желтоқсанға дейін жалғасады. Қала тұрғындарының қамы үшін әдейі ұйымдастырып отырмыз. Қысқа қажетті азық-түлік қорын жинап алулары керек. Әрі шаруаларға да тиімді. Желтоқсанның ортасына дейін апта сайын 3-4 ауданның шаруалары өнімдерін әкеледі. Бұл жерде қаладағы тұрақтандыру қорының азық-түлігі де саудаға шығарылуда. Әзірге қант пен ұн ғана сатылады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбеден.